биыл Қазақ ұлттық аграрлық университетіне 85 жыл толып отыр. Ал енді дәстүрлі жылда өткізетін ардагерлер арасындағы Олжас Омарұлы Сүлейменовтің турнирі 9-шы турнир. Республикадан биыл әр аймағынан белді 9 команда келіп отыр. Сонымен қатар мына Өзбекстанның командасы келіп отыр. Біз халықаралық ардагерлер волейболының турнирін өткізіп отырмыз. Өте қызықты өтіп отыр. Турниріміз сол кеше басталған, бүгін жалғасын тауда, ертең финалдық ойындар болады. Енді осы ойынға негізінен 50-ден жоғары азаматтар қатысып отыр. Ал енді ардагерлердің ішінде Олжас Омарұлына биыл 79 жасқа келіп отыр. Сонымен қатар Тоқсейітов Тастан Тоқсейітұлына 77 жасқа келіп отыр. Осы ардагерлер бүгінгі волейбол ойыны, осындай қызықты волейбол ойыны университеттен тек қана біздің университеттің студенттері емес, осы Алматы қаласындағы басты университеттің студенттері келіп, үлкен қызығушылық тудырып отыр. Осының бәрі ең бірінші жастарға тәрбие. Ең басындағы айтатынымыз елбасының қойып отырған талабы салауатты өмір салтын қалыптастыру. Жастарды осы тұлғалар арқылы тәрбиелеу, мен айтам, осы мақсатта ұйымдастырып отырған 9-шы дәстүрлі турниріміз. Біз айта кетуіміз керек, бүгінгі осы турнирге кезінде, кеңес дәуірі кезіндегі белді волейболшы тұлғалар келіп отыр. Олар Паршин Геннадий Васильевич, өздеріңіз жақсы білесіздер, сол кеңес дәуірі кезіндегі біздің совет құрамасын, әлем құраман бастап, бізге Европа кубогын алып берген, әлем кубогын жеңімпазы болған, сол кездегі ойнаған біздің ардагер командалар, сол Паршин Геннадий Васильевич бастаған ардагер командалар, ардагер азаматтарымыз бүгін осы ойынға қатысып отыр. Шапран Вячеслав қатысып отыр. Басқа да осы ардагерлер Олжас Омарұлы Сүлейменовтің жанында отыр. Өте қызық өтіп отыр. Тағы да айта кететініміз, волейбол өзінің бір ерекше бір қолдауын тауып отыр. Волейбол өзінің сұранысын тауып отыр ардагерлер командасын. Алматы қаласы, Алматы облысының командасын, Алматы облысының әкімі Баталов Аманды Қабасұлы басқарып келіп отыр. Жамбыл облысының командасын Көкірекбаев Кәрім Нәспекұлы басқарып отыр. Ал енді оңтүстік Қазақстан облысының командасын облыстық ТВД-нің басшысы басқарып келіп отыр. Сонымен мына облыстық жерлерде біздің аймақтағы волейбол ардагерлерінің қолдауы өте жоғары болып отыр. Неге десеңіз, мына жергілікті мынау облыстағы басшылар тікелей қолдау көрсетіп отыр. Осының барлығы мына бүгінгі спортқа деген, бүгінгі мына волейболға деген сұраныстың, осыған волейболдың бүгінгі ардагерлердің ойыны, ойын өрнегі, әр топқа деген тартыныс, волейболдағы ерекше комбинация, мынау волейбол өзі командалық ойын, әр ойыншы өзін үлесін алып келу керек. Соған байланысты өздеріңіз көріп отырсақ, қандай тартыс болып отыр. Соған мына біз бір ауыздан ардагерлер республикадағы федерациясының атынан Олжас Омарұлының 79 жасқа келген туған күнімен құттықтағымыз келеді. Осындай дәстүрлі волейбол турнирлары жылда өтеді. Келесі жылы Олжас ағамыз 80-ге келеді. 80 жасқа келгенде 2016 жылы Олжас Омарұлының 10-шы дәстүрлі турнирін өткіземіз. Осының барлығы мен айтатын ед. Олжас ағамыз, қазір өздеріңіз көресіздер, алаңға шығады. Волейболда 79 жасқа келген Олжас ағамыз қандай волейболдан өнер көрсететінін көресіздер. Ол кісі осы уақытын, осы спорттың ішінде волейболды ерекше жақсы көреді.
жас кезінен осы волейбол өнеріне өзі құмар. Ал қазір енді осы волейболды басқа азаматтарға өнеге ретінде үлкен өзінің өнегелік орнын анықтап отыр. Соған мен айтатынды үлкен жарыс, мен осы азаматтарымызды волейбол ойынна шақырамын. Осындай турнирлеріміз көп болсын. Ветеранский волейбол наш развивается во многом благодаря аграрному университету. Именно здесь вот 10 лет назад начался вот этот турнир. Турнир на призы Сулейменова. Вот этот, эти команды собираются. Я вижу, как они год от года лучше играют, ветераны наши. А кроме волейбола в вашей жизни какой-нибудь другой еще вид спорта существует? Шахматы у меня были, конечно. Ну, мы в детстве занимались всеми видами спорта. Но волейбол, вот это любимый мой вид спорта. И шахматы, я был председателем Федерации шахмат Республики и сделал команду чемпионом Азии. Впервые команда Казахстана была чемпионом Азии в свое время. Ну, потом я уехал за границу. Сондовтан. Не знаю, как у них сейчас дела развиваются. Но вот во многом, я говорю, благодаря аграрному университету ветеранский волейбол живет в республике. И подтягивается каждый год. Мы вот собираются десятки команд, желающих поучаствовать в этих турнирах. А молодежь берет пример с ветеранами. Вот студенты аграрного университета, одни из лучших студентов. 80 лет выходишь на площадку волейбольную и играешь. Это благодаря... Но сегодня еще не 80, но иншалла будет когда-нибудь. И 80 лет надо выходить, играть на площадке, заниматься волейболом, другими видами спорта. Вот это есть результат здорового образа жизни. А за какую команду вы будете болеть? Я буду болеть за команду аграрного университета, в которой сам участвую. В это поколение в течение 20 лет обходится без книги. Я помню, что кризис книги начался именно после развала Советского Союза. И, к сожалению, вот эта большая потеря, она сказывается на науке, на развитии гуманитарных и точных наук. Вот. Поэтому вот этому поколению я пожелал бы все-таки когда-нибудь быть, назваться поколением читателей. Ну, обязательно стихи надо читать, это ясно, это в молодости. Вот. И читать книги истории. Вот. Истории страны, народа нашего. Вот это важно, понимаешь? Потому что если мы потеряем книгу, то потеряем очень много из нашей культуры, воспитания. Мы на агроуниверситете ректора Тлектес Досымыз, академик Тлектес. Мы на ұйымдастырып, волейболдың турнирін өткізіп, халықаралық турнирін өткізіп, мы на 9 команды келіп, 9-ші рет осы мықты ғимаратта себебі болып отқан біздің Олжас Сүлейменов қоғам және мемлекет қайраткеріне арналған. Соған байланысты біз енді өте қуаныштымыз, бақыттымыз дейміз. Егер десеңіз, о кісі бізге үлгі-өнеге көрсетіп жүр. Мына спорттың саласында өзі басынан аяғына дейін ойнап жүр. 79 жасында. Енді бұл жастарға әсіресе біздің келешекке бұл үлгі.
енді бізді жас емес, бірақ соның өзіне оқысыға қарағанда біз юноша болып қаламыз. Неге десеңіз, біз де 64-ке келдік, міне, біздің командамызда міне Аман Смагул Шабдарбаев деген бар, 65-те депутат, мәжіліс депутаты, біздің парламент мәжілісінің депутаты Ерсултан Өтегұлы Бектұрғанов, оған да 63 жас. Міне көрмейсіздер, солай айтсақ, басқа командаларда 60-тан асқан адамдар бар екен. Енді мына елбасының салиқалы саясатының арқасында, елбасының мына тапсырмасының арқасында міне мынандай үлкен-үлкен осындай жарыстар жүріп жатыр. Мен ойлаймын, біздің Қазақстанымыз мына экономика бар жағынан мықты болса, мына спорт жағынан да мына үлкендердің өнеге көрсетіп жатқандары, мен ойлаймын, тағы да жастар біздің осы үлкендердің артынан із қылып, із еріп жаман болмайды деп ойлаймын. Соған байланысты бәрімізді осы халқымызды құттықтаймын. Осындай үлкен жарыстар осындай жасқа келгендерге бола берсін, жастарға үлгі көрсете берсін. Олжас Сүлейменовтың жүлдесі үшін ардагерлер арасындағы 9-шы халықаралық турнирге қош келіпсіздер. Міне бүгін көріп отырғандарыңыздай, Қазақ ұлттық аграрлық университетіне қолдау көрсету үшін келіп отырмыз. Олжас Сүлейменовтың туған күні құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бүгінгі өтіп жатқан біздің дәстүрлі мерекеміз, дәстүрлі біздің тойымыз, өзімізге белгілі ақын Семей полигонының жабылуына бірден бір үлесін қосқан, жапқан өзіміздің атамыз, өзіміздің жан күйеріміз, өзімізге рухани байлық сыйлап жүрген тұлға ретінде біз ол кісіден үлгі аламыз, яғни ол Олжас Омарұлы Сүлейменов. Біздің ақынымыз, жазушы, әлемге танымал ағамыз Олжас Омарханұлы Сүлейменовтің мына 79 жылына арналған, туған күніне арналған осындай халықаралық турнир біздің агро университетімізде өтіп жатыр. Соған бәріміз қуанамыз. Оның енді ұйымдастырған біріншіден біздің тілектес, академик тілектес Есболовтың ұйымдастырып және олардың ұжымдарымен ұйымдастырып жатқан мынау шара, іс-шаралар мына елбасы тапсырмасымен, ол кісінің мына жолдауында да айтты, біз спортшы халық болуымыз керек, оған 30%-дай спортпен айналысу керек. Міне оның бір түрі, міне бір бағыты мына жастарға үлгі-өнеге көрсету ең басты мәселе. Енді 79 жасында өзі Олжас ағамыздың өзі ойнап жатқаннан кейін не айтамыз енді? Біз өзімізді міне 64-ке келіп қалдық. Міне 65-64 жасындағы жастар дейміз, бірақ енді Олжас ағамызға қарағанда. Ал енді ары қарай қарағанда ана жастар кейде осы топ ойнай алмайды. Сонда кішкене жүрегің ауырады. Осы соған байланысты міне бүгінгі мына жастарға ең басты мына үлгі. Неге десеңіз, мынау қаншама мен патриотпын дейміз, патриот бола алмайсың. Бір бағыты сол патриот дегеніміз осы спортқа денесі мынау салауатты өмір салты. Және спортқа жақын болу, оған мына үлкендер өнеге көрсету керек. Вот соның бір бағыты бүгін сол болып отыр. Өте қуанамыз. Жалпы 3 күннен бері осы спорт мерекесі болып жатыр. Бұл мереке Олжас Омар Сүлейменовтың 79 жылға толуына байланысты өткізіліп жатқан шара. Ардагерлердің арасында бүкіл Қазақстан, басқа да мемлекеттерден келіп, халықаралық кездесу болып жатыр. Негізгі бұл үлкен жарыстың нәтижесі бұл мынау жастарды спортқа, дене шынықтыруға шақыру болып табылады. Қанша ке 3 күннен бері жастар келіп осы жерде қарап, 79-ға келген Олжас Омаровтың ойын көріп, басқа да ветерандардың, ардагерлердің ойын көріп, сондай рахаттанып жатыр. Сондықтан бұндай жағдай бізге осы мынау елбасымыздың саясатының арқасында, тыныштықтың, бейбітшіліктің арқасында басқа мемлекеттерде бомбалар жарылып жатқан кезде бізде гүлдер шашылып, той, мереке осындай үлкен жақсылықтар болып жатыр. Той тойғаласын, мереке жалғаса берсін. Замечательный турнир Олжаса Сүлейменова. Вот мы уже сюда приезжаем не первый год. Все очень прекрасно. Нас здесь хорошо встречают. В общем, мне все нравится здесь. Поэтому я хочу поздравить Олжаса Омаровича с днем рождения. Ему 18 числа будет 79 лет. И хочу прочитать стихи его, которые он написал, ему было когда 18 лет. «Нет востока и запада нет, нету неба конца.
нет востока и запада, нет, два сына есть у отца. Нет востока и запада, нет, есть восход и закат, есть большое слово «Земля». Сегодня у нас проходит турнир в преддверии юбилея видного общественно-политического деятеля, дипломата, поэта, литературоведа Сулеймена Олжаса Омаровича. Но сегодня, я думаю, что благодаря этому традиционному турниру люди узнают о том, что, значит, Олжас Омаров является и организатором, большим спортсменом. Он сподвижник ветеранского волейбола Казахстана. Все мы ветераны ежегодно ждем, когда этот турнир будет. Послезавтра будет 79 лет Олжасу Омаровичу. Я думаю, что он, благодаря своему образу жизни, отношению к спорту, желанию жить, воспитал не одно поколение спортсменов. Поэтому я от всей души хочу пожелать ему здоровья, удачи. Я думаю, что международной дипломатии успехи, да, литературам, интеллигенции, которая имеет успехи сегодняшний Казахстан, на переднем плане идет Сулеймен Олжас Омарович, как спортсмен, как волейболист, как политик, как общественно-политический деятель, дипломат и поэт. Біз Тараз қаласынан осы жарысқа арнайы келдік. Қатысып атқанымызға 5-6 жыл болды. Олжас Сүлейменов ағамыздың бұл турнирі осы ересектер арасында өтетін жылдағы осы Қазақстан жұртшылығына, жастарына үлкен үлгі өнегі ғой деп ойлаймын. Неге десеңіз, бәріміз де бала өсіріп отырмыз, бауырларымыз бар жас. Соларға біз қай жерде қандай ойын көрсеткенімізді айтамыз, өздері суреттен көреді. Осында келіп, қатысып, мына институт жастары көріп атыр. Оның барлығы осы жастарға, болашақтарымызға үлкен үлгі-өнеге. Осы институттың ректоры Тілектес Мырзаға үлкен рахмет. Ол кісінің арқасында осы жарыс үзілмей, осы күнге дейін ойналып келеді. Келесі жылы Олжас ағамыздың 80 жасы үлкен бір той болатын сияқты. Сондықтан менің ойым Олжас ағамызға өмір берсін. Тілектес Мырзаға үлкен рахмет. Қашанда алға қойған мақсаттарын орындап, үлкен азамат болып елге еңбегісіне берсін. Рахмет. Белгілі біздің ақын үлкен ағамыз Олжас Сүлейменовтың мына бүгінгі 9-шы дәстүрлі турниріне келіп отырмыз. Астана қаласынан бұл негізі жылда өтіп отқан дәстүрлі турнир болған халықаралық дәрежедегі Өзбекстан, Қырғызстан, биылдықта Ресей командалары келіп отыр деп естіп отырмыз. Осы бүгін келіп отырған таңда 11 команда келген екен. Соның ішінде Астана қаласынан екі команда келіп отыр. Ардагерлер командасы Сарыарқа және жоғары соттың командасы. Бұл енді үлкен біздің қазақтың мақтанышы үлкен ағамыз. Осындай біз сол турнир өткізіп, мына волейбол, неге спортты ары қаратай жүргізуге ол кісілердің осындай ықпалы болғанда біз қуанамыз. Осындай үлкен ағаларымыз болып, алдыңғы кейінгі жастарға, біз кейінгі жастарға осындай өнеге берсек, біздің Қазақстанымыздың спорты ары қарай дамиды деп ойлаймыз. Кеше күндегі өтіп жатқан біздің олимпиададағы жастарымыздың бәрі де осы үлкен ағаларымыздың тәрбиесінен шыққан деп ойлаймын. Бәрінің де әрқайсысында да өзінің бойларында қуаттары бар, ойлары бар. Қазақстанды алға ары жетелейінші деген өздерінің пікірлері, ойларының арқасында біз осындай жаңағы осы турнирлер сияқты турнирлерден олар өздеріне сабақ алып, зерлерін түйіп өтіп жатқан деп ойлаймын. Сондықтан да осындай турнирлеріміз көбейе берсін. Мына өзім ойлайтыным осы үлкен әдебиет жағынан, қай жағынан болса, өмір жағынан болса да өзімізге зор із қалдырған Қазақстанның жаңағы осы бүкіл дүниежүзінде әдебиетін таныту жағындағы ағамыздың үлесі зор. Ол мына бізге кішкентай ғана мына спорт жағынан бізді ары қаратай баулытып, өзі жаңағы өткізіп, өзі басқасында болып мына спорт алаңына шығып өтіп жатқаны бізге нұр үстіне нұр. Ағамыз үлкен жасқа келе берсін. Осындай жастар спорт жаңағы өзінің қуаныштарын ала берсін. Бойларына осындай бір спорттық күш қуат алып, өзімізді Қазақстанды ары қаратай өркендете беруге жолдар болсын деп. Үлкен ағамыз айтқан жерде жанында жүрген ағаларымызды ұмытпауымыз керек. Осыған ұйытқы болып отырған осы біздің қазынаудың ректоры үлкен ағамыз сол кісі жолыққан кезде осындай бар екен деп сол кісімен Тілектес ағамызға бір ауыз сөз айтып бір қатысайықшы деген өзіміздің пікіріміз болды. Ол кісі спорттың жан ашыры. Ағамыз әрқашанда Астанаға келген кезде жиналыстар болып жатсын, қай жер болса да осы бізге кішкене уақыт бөліп, таңғы сағат кеш жағын жетіден мен жігіттер уақыт сендермен бірге ойнаймын деп сол жиналыстардың арасында ағамыз келіп кетеді. Ол кісі сол спортқа өте өзінің жаны ашитын
үлкен үлесін қосып жүрген үлкен ерзімат ағамыз осы қазынауда өткізіп өзінің сол барлық қай жағынан болса өздерінің қызметкерлерін осыған ұйымдастырып өткізу жайында бізді келгенімізден бері қарсы алып орналастырып соның бәрін көтеріп жатыр. Сондықтан да осы тілектес сияқты ағаларымыз бола берсін. Сол енді жағы ғылым жолындағы өздерінің жолдары бар ағамыздың, академик үлкен арғатай дамый берсін, өздерінің сияқты жігіттер тәрбиелей берсін. Мына Қазақтың ұлттық аграрлық университетіне арғашанда бірінші сапта болсын дейміз. Осы өскен осы жердегі шәкірттер жоғарыдан көрінсін. Рахмет ағаларымызға. Біз Өзбекстанның Ташкент шахрыдан Олжас Омарович Сулеймановты юбилейге келдік, туғылған күніге жарыске. Шында біз азыр 5-6 елден бері мұнтазам қатынашып келіп тұрамыз біз Сербияға. Һәр елі біздің яхшы күтіп алсады, тәшкілатшыларға рахмет. Олжас аға көп жасасын, мұндай турнирлерді көп өткізсін. Біз һәр елі келіп шу жерде ойнап құрсан болып кеттік. Барды келдіміз, үзілмесін. Вы молодцы. Вот у нас в бывшем СНГ Союзе, бывшем, вот только ваш казахский и российский футбол. Больше никаких не осталось ветеранов. И принимают у вас. Я вот ездил и в Обнинске, и в Анапе был тоже. За 55 там играл. Лучший прием это у вас. Ну, такое у вас гостеприимство. Ну, у меня нет слов. Я не могу описать. Буквально на каждом шагу. Столько у вас знакомых здесь. Столько друзей появилось. Ну, а этот... Ежегодный Олжас Сулейманов турнир, это для нас, мы сюда готовимся, для нас как бы вообще, не знаю, такой вот, такой праздник большой. Ну, я не могу ничего сказать, я не привык говорить, ребята. А что значит вообще для ветеранов спорт, скажем, да? Для нас? Да. А вы посмотрите, какие все настоящие, и какие ходят на улице, и какие здесь все подтянутые, здоровые, крепкие. Ну, это очень много значит, это очень много. Неважно, волейбол. Любой вид. Нет, не могу много говорить. Ребята. Ежегодно проводится, поэтому нам сказали ребята, которые участвуют. Это ежегодный турнир, международный турнир. Участвуют с Узбекистана, с Киргизистана, с России. Мы в этом году приехали там просто поучаствовать, показать себя. Потому что это же как бы спорт, будущее поколение как бы это дает импульс, чтобы следующее поколение, чтобы они выросли здоровыми, крепкими, как поставил перед нами цель такой президент республики. У нас в городе Астане группа здоровья, будем говорить, поскольку нам уже за 50 участвуют люди, которым уже за 65. Мы как бы неделю 2-3 раза участвуем. И вот пригласили каждый не только турнир Олжас Сулейменов, мы участвуем и в других турнирах, которые проводятся на территории Республики Казахстан. И у нас есть Казахский турецкий лицей, там участвовали. И здесь у нас турниры разные проводятся в честь спортсменов, которые при этом, к сожалению, сейчас с нами нет, которые. Это проводится в Караганде, Павлодаре, Симпалатинске, везде участвуют. А вообще, как сегодняшний настрой? Настрой только на победу, сами знаете же. Астана, как столица, должен быть всегда первым. Сами прекрасно знаете. Мы сегодня победим. Ну вот видели сейчас, какой настрой был у нас. И вот четвертая команда, это третья команда. Мы выигрываем. Да. Ну, очень сильная команда, да. Спасибо вам большое. Мы вместе с вами еще отпразднуем нашу победу. Рахмет. Это у нас... Ага. Только алга, только вперед. Ача, назови такой, верю, ждет нас удача. Участвовать и побеждать. Отдельное спасибо хотим сказать. Есть Тлектес Ага, который все ежегодно проводит, он встречает и как бы размещает команду. И всегда спрашивает, как у вас дела, правильно устроились, как у вас там быть. И вот сейчас он проводится, например, судьи кафедры физвоспитания, наверное, да? Ну, объективно судейство, все это проходит отлично. Спасибо ему большое. Құрметіне бақшылығатқы жарыста біз ойлаймыз осы ардагерлер арасындағы думандағы жүлделі орындардың біреуіне жетсек деген ойымыз бар. Осында тұрған біздің ардагерлеріміздің ілтипаты, ниеті өте дұрыс. Алдыңғы орындарға шығамыз деген үмітіміз бар. Мен 77-дегі шалмын, бірақ мынау достарым, інілерім, балаларыммен бірге ойнап жүрмін осы уақытқа дейін. Бүкіл Қазақстанның балаларына спортпенен айналыса беріңдер.
арақтан, темекіден аулақ жүріңдер деген тілек айттым келеді. Біз қолымыздан келген істеп, бүгін жеңіске жетуге тырысамыз. Мынау жылдағы дәстүрлі турнирге Олжас Омаровичтің жүлдесі үшін ЕТУ командасы екінші рет қатысып отыр. Евразияның технологиялық университетінің командасы, ардагерлер командасы. Өткен жылғы 8-ші турнирде, халықаралық турнирде Евразия технологиялық университетінің командасы чемпион болған, жүлдегер болып, бірінші орын алып кубокты жеңіп алған. Ал биылғы жылғы турнирде жолымыз сәл болыңқырамай отыр, бірақ жарыстардың бәрі алды. Жүлделі орынға ие болады деген үмітіміз бар. Біз Олжас Сүлейменовтың жылдағы ойынына настроениемен келеміз әйбет. Любом суше ойнағаннан кейін, бұл спортқа келгеннен кейін бәрі жақсы өтті деп ойлаймын. Бәрі дұрыс өтті әйбет. Жақсы ұйымдастырылған. Жылдағы мына университет директорына жәкеңе мың да бір рахмет айтамыз біз. Осылай ұйымдастырып тұрса, жалпы мынау спортты бағыздау менімше осы өте жақсы боламын деп ойлаймын. В общем, организовано прекрасно, замечательно. С настроем мы каждый год на соревнования Олжаса Сүлейменова приезжаем. Прекрасно. В общем, замечательно. Спорт всегда хороший, конечно. Замечательно. Это здоровье нации. Мы должны быть примером старшего поколения для молодежи. Поэтому считаем это нормальная команда. Здоровой жизни. Здоровье нации это богатство нации, я так думаю. А какой аргумент вы можете предложить в пользу здоровья? Аргумент, вон Олжас Сүлейменов скоро 80 лет до сих пор играет. Вот тут вот 78 лет играют. Нам вот 65 лет. Тут ребятам четверым 65 лет пришли играть. Это же прекрасно. Жарайды, рахмет сізге. Ана біз Олжас Сүлейменов қатирасыға келдік. 9-шы жыл қатынасымыз. Олжас Сүлейменовты Өзбекстанда хам білішады. Бұдан кейінгі мұсабақаға қатысушыларға рахмат, организаторларға қатты рахмат. Вы посмотрите, какие мужчины в 60 лет стоят. А это настоящие мужчины. Вот это для нас волейбол. Да, вот мужчина такой должен быть, и в 60 и 70. Вот это для нас волейбол. А что вы лично ожидаете от этого? От кого ожидаем? От этого? Да. Еще больше знакомств. У нас столько друзей здесь стало, общение. Столько товарищей. Общение. Мы к вам приезжаем как на отдых. Для нас это дружеское большое отношение. Дело, да. Мы как себе домой уже приезжаем к вам, понимаете? Мы приезжаем на его юбилей. В следующем году у него большой юбилей будет, опять приедем. Мы приезжаем на 60-летие вашего ректора Казнау было, да. 100-летие Кунаева, помню, это было. Всегда приезжаем к вам. И лучше, чем у вас, нигде не принимают. За это вам большое спасибо от всей команды. Бұл енді турнир жылда өтіп тұратын турнир. Ардагерлердің ортасындағы, бірақ өте бір жоғарғы деңгейде өтеді. Ұйымдастыру алқасы болсын. Жалпы жылдан жылға ойыншы, мынау командаларында сапасы жоғарылап келатыр. Ойын өтеді тартысты. Оған мынау көрермендер, осыған қатысушы волейболшылар өздері куә. Мінекей бүгін қандай жақсы ойын болды. Сондықтан мынау ұйымдастыру арқасында Олжас ағамызға үлкен рахмет. Осы турнирге жылда дені біз отбасы аман болып, жақсылықта осы турнирді бас қоса берейік.